Эфирде кинобизнестің кезекті саны. Алдағы 25 минутта біз әлемдік киноиндустрияның негізгі жаңалықтарын талқылап, Гай Ричидің «Джентльмені» криминалды драмасы мен кіші Роберт Даунидің Марвел киноәлемінен кеткеннен кейінгі алғашқы кино жобасы «Удивительное путешествие доктора Дулитла» фильмі сынды аптаның басты премьералар туралы айтамыз. Студияда Алмас Тоғай бүгінгі бағдарламада. Оңтүстік Кореялық «Паразиты» драмасы Оскар сыйлығын тапсыру 92-ші салтанатының басты триумфаторы болды. «Безумный Макс. Дорога ярости» боевигінің жалғасы таспаланбақ. Нұртас Адамбай осы көктемде Келинка Сабина образына қайта оралады. Жапониялық актер Мирай Марьяманың қазақ тілінде қалай сөйлеп кеткені туралы режиссер Ерлан Нұрмұхамбетов айтып берді. Он оказался очень профессионально подготовленным актером. Он за эти 2 месяца выучил весь текст на казахском. Серьезно подготовился. Өткен 10 жылдықтың ең үздік фильмдерінің бірі «Безумный Макс. Дорога ярости» біз болжағаннан әлде қайда бұрын жалғасын табуы ықтимал. Фильмнің режиссері Джордж Миллер жобамен байланысты барлық заңдық мәселелерді шешіп, франшизаның 5-ші «Безумный Макс. Пустыш» бөлімінің түсірілімдерін ресми түрде бекітті. Жұмыс осы күзде Австралияда басталуы тиіс. Какой день! Чудесный день! Бізді Том Харди ойнаған 2015 жылғы картинаның приквелі күтеді деп болжанып отыр. Алайда бұл жолы жобадан Шарлиз Теронды көре алмаймыз. Әзірге релиздің ықтимал датасы немесе жалғасының сюжеті туралы ешқандай ақпарат жоқ. Айта кетерлігі, режиссер туындының жалғасы болатынын ешқашан жоққа шығарған емес. Тіпті Миллердің жоспарында басты рөлде Харди ойнайтын тағы 2 фильм және Теронның кейіпкері Фуриостың спин-оффы да болған. Том Харди қазіргі уақытта Venom 2 жобасында жұмыс істеп жатыр. Ал Джордж Миллер, Идрис Эльба және Тильда Суинтон ойнайтын 3000 лет таске ауқымды картинасын таспалау үстінде. Дегенмен «Безумный Макс» хикаялары жалғасының түсірілімдерінің басталу сәтіне екеуінің де қолдары босауы тиіс. Режиссер, продюсер, сценарий және актер Нұртас Адамбай Келинка Сабина 3 комедиясының трейлерін ұсынды. После того, как мы с Жанибеком переехали из аула в город, я вернулась к своей привычной жизни. Теперь у нас большой красивый дом, мы ужинаем в изысканных ресторанах и одеваемся в лучших магазинах. Кстати, моя подруга Алтыншаш тоже переехала в город. Жанибек открыл свою строительную компанию, а я стала самой настоящей актрисой. Я люблю вас. Картинаның сюжеті үйлену тойынан кейін қаладан ауылға алдап алып келген Сабина есімді қыздың шытырман оқиғасының тарихын жалғастырады. 3-ші бөлімде басты кейіпкер өзінің күйеуі Жәнібекпен бірге қалаға қайта көшеді. Дәл осы жерде ел ішіндегі ең танымал келіннің жаңа хикаялары басталады. Келинка Сабина 3 фильмінің түсірілімдері 2019 жылы Алматы облысында өтті. Нұртас Адамбай бұл оның кинодағы әйел бейнесін сомдаған соңғы рөлі болатынын мәлімдеді. Америкалық киноакадемияның өткен аптаның соңында өткен Оскар 2020 салтанаты соңғы 10 жылда ең көп тосынсый жасаған рәсім ретінде тарихта қалатын сыңайлы. Американың ең беделді кино премиясына таластың басты триумфаторы мүлде америкалық емес кино болып шықты. Parasite has 6 Academy Award nominations and is the first film not in the English language to win Best Picture. Оңтүстік Кореяның «Паразиты» драмасы киноиндустрияның ең маңызды шоуының жеңімпаздарының бірі болатынына күмәнданғандар көп болған жоқ әрине. Шараның басталу сәтіне дейін режиссер Пон Джун Хоның өз сценариймен түсірілген фильмі басқа да беделді сыйлықтарға ие болған еді. Оның алтын мүсіншелерге жетудегі ұзақ сапары өткен жылдың мамырында Канн кинофестивалінде басталған болатын.
Сарапшылар «Паразиты» фильмін үздік шетелдік фильм және үздік сценарий номинацияларында жеңіске жетет дегенді сенімділікпен болжаған еді. Алайда оңтүстік кореялық драманың үздік режиссер және үздік фильм санаттарында да Оскарға ие болатынын ешкім болжай алмады. «Паразиты» драмасы өзінің негізгі номинациясында да, үздік фильм санатында да жеңіске жеткен тұңғыш шетелдік кино жоба болды. Оған қоса, оңтүстік кореялық кино қол жеткізген алғашқы Оскар болып отыр. Үздік ерлер рөлі номинациясы бойынша марапатқа DC комикстерінің танымал кейіпкері туралы баяндайтын Джокер картинасында ойнаған Хоакин Феникс ие болды. Феникс үшін бұл Америкалық киноакадемияның марапатына ұсынылған 4-ші номинация және актердің алғашқы алтын марапаты болды. Үздік әйел рөлі номинациясында атақты актриса, әнші Джуди Гарлинд туралы баяндайтын Джуди картинасында ойнаған актриса Рене Зельвегерге бұйырды. Өткен жылы кіші Роберт Даунидің Marvel студиясымен келісім шарт аяқталды. Актер 2008 жылдан бастап Тони Старктың рөлін сомдаған болатын. Биыл Роберт Дауни темір адамның сауытын дәрігердің ақ халатына ауыстырды. «Удивительное путешествие» доктора Дулитла отбасылық комедиясында ол жануарлармен тілдесе алатын ерекше доктордың образын сомдады. Картинаға «Трафик» криминалды драмасының сценарий үшін Оскар сыйлығының лауреаты болған Стивен Гейган режиссерлік еткен. «Путешествие доктора Дулитла» картинасы кеңес заманындағы танымал кейіпкер, дәрігер Айболиттің прототипі болған, дәрігер Дулитл туралы шығармалар циклін шығарған ағылшын жазушысы Хью Лофтингтің романының экранизациясы. «Удивительное путешествие доктора Дулитла» аталған сериядағы басты кейіпкер әртүрлі жануармен кездесетін, дүние жүзімен сапарлаған фантастикалық саяхаты туралы екінші кітап. Жазушы Хью Лофтинг жануарлармен сөйлесе алатын мейірбан ветеринар туралы алғаш рет Бірінші дүниежүзілік соғыс уақытында Францияда әскери іс-қимылдарға қатысып жүрген кезінде жазды. Лофтинг Дулитлды жабырқау және көңілсіз шынай өмірден көңілін аудару үшін ойлап тапқан болатын. Нәтижесінде бүкіл әлемнің балаларына қазірде 3 экранизацияның қаһарманына айналған кейіпкерді сыйлады. Ничего не бойся, малыш. Жоба іске қосылғанша бірнеше студия бақ сынап көрген. Үміткерлер арасында Fox және Sony де болды. Айта кетерлігі 1967 жылы дәл осы Fox студиясында Рекс Харрисон ойнаған бірінші доктор Дулитл түсірілді. Және дәл осы жерде 30 жылдан соң комедияның Эдди Мерфи ойнаған заманауи нұсқасы шықты. 2020 жылғы экранизациясында басты рөлді кіші Роберт Дауни сомдап шықты. It was kind of like just water painting what we would imagine. Су бетінде сурет салғанның қандай екенін білесіз бе? Бір нәрсені бейнелеп тұрғандайсың, бірақ көзбен көріп тамашалай алмайсың. Өз қиялыңызды барынша қосуға тура келеді. Marvel әлемінде мұндай стилде жұмыс істеу бойынша менің тәжірибем көп болды. Оған қоса экранда жануарларды көрсету фотореалистик болатынында әрдайым біліп тұрасың. Ал керемет актерлік құрам бұл көркемдікке жан бітіреді. The animals themselves wind up somewhere different than where they started, then it hasn't been much of a journey. So. Кіші Роберт Дауниге кадрдағы мәнерлілік үшін тіпті ағылшын тілінің вали диалектін оқып үйренуге тура келді. It is the most mortifying thing I've ever done. Бұл мен өмірімде істеген ең ұятты іс. Бақытыма қарай вали диалекті бойынша жаттықтырушым болды. Оның танымал актер Майкл Шинге және оның достарына қоңырау шалып, оларға менің сөйлеу мәнерімді қосып тыңдатқаны есімде. Олар сөйлеу мәнерімнің тамаша екенін айтқан кезде, жарқырап шыққан күнді алғаш рет көргендей болдым. It was like the sun rose for the first time in 2 years. Notting Hill. Я просто девушка, которая пришла к парню и говорит, что любит его. Так, очевидно, Плимптону выдали чужой текст, я прав? 2017 жылдың 20 наурызында фильмнің актерлік құрамына бірінші болып кіші Роберт Дауни келді. Ал 2018 жылдың ақпан айында жобаға жануарларды дыбыстауға басқа да танымал актерлер қосылды. Мәселен, Али Рули комедиясынан танылған Кумейл Нанджиани түйеқұс Плимптонды дыбыстаған. О, какой конфуз.
Фильмге қатысқан басқа да жұлдыздардың арасында Том Холланд, Эмма Томпсон, Рэй Файнс және Селена Гомес бар. Ал Антонио Бандерас теңіз қарақшысы Расулидің рөлін сомдап шықты. Фильмнің негізгі өндірісі 2018 жылдың ортасында басталды. Табиғи локациялардағы түсірілім жұмыстары Англияда өтті. Отбасыңызбен көруге арналған «Удивительное путешествие доктора Дулитла» шытырман оқиғалы фильмі осы аптадан бастап үлкен экрандарда. Мой грешок – безобидная травка. А твой товар во все времена был и остается разрушителем миров. Ты потерял хватку. Тебе стоит рассмотреть мое предложение. Меня не купишь. Король Артур, Шерлок Холмс және Аладдин сынды белгілі персонаждармен жұмыс істеген британиялық режиссер Гай Ричи өзінің сүйікті криминал жанрына қайта оралып, «Джентльмені» деп аталған жаңа фильмін таспалап шықты. Көрермендер киногердің тың туындысын оның алдыңғы жұмыстары «Карты, деньги, два ствола» және «Большой куш» картиналарына ұқсайтынын айтты. За всем не уследишь. Я забыл руки помыть. Ричидің мансабы криминалды фильмдердің арқасында қатты серпін алған еді. Енді режиссер қайтадан өзіне таныс ортаға жаңадан ден қойып, наша саудасы, Лондондық гангстерлер және сырбаз қылмыскерлер туралы жаңа картинаны түсіріп шықты. Ричи картинаның сценарийін Марн Дэвис және Айван Эткинсонмен бірге жазды. Сонымен қатар Ричи жобаның продюсері міндетін атқарды. Фильмдегі басты рөлдердің бірін режиссермен «Меч короля Артура» картинасына жұмыс істеген британдық актер Чарли Ханнем орындады. When I sat down and met Guy for the first time for King Arthur, I flew myself over to Мен Гай Ричимен «Меч короля Артура» фильмінде жұмыс істеу үшін алғаш кездескен кезде өте қатты толқыныста болдым. Мен бұл үшін Лондонға арнайы ұшып бардым. Ол жерде король Артурдың рөліне келісімімді бердім. Біз 3 сағатқа жуық әңгіме құрдық, және әңгіме барысында Артур рөлі туралы бірде-бір сөз қозғамадық. Біз Калифорния туралы әңгімелестік, және «Джентльмені» фильмі туралы ойлармен бөлістік. Гай әңгіме барысында бірден менің мүдделі екенімді түсініп қойды. Мен бұл фильм үшін басқаша айтқанда зерттеу көзі болдым. Мен оған фильмге енгізуге болатын әртүрлі оқиғалар айтып бердім. Менің осы үрдіске қатты қызығушылық танытатыным көрініп тұратын. Гай Ричимен болатын жұмыс Артур рөлімен шектелмейтінін мен сол кезде түсінгенмін. sharing my knowledge about that world with him. Интерстеллар ғарыштық драмасының жұлдызы Мэтью МакКонахи фильмде Лондонда қылмыстық әрекеттен байып кеткен америкалық экспат Микки Пирсонды ойнайды. Микки аяқ астынан ойыннан шыққысы келеді де, оның айналасындағылар Пирсон империясы үшін соғысты бастап жібереді. Өндірістің бастапқы сатысында картинаның жұмыс атауы Tough Guys болды. Тоф дегеніміз басқа адамдарға менсініп қарайтын, ақсүйектер отбасынан шыққан немесе жоғары мәртебеге ие дегенді білдіретін британдық сленг сөз. Көрермендерді құрамында Хью Грант, Мишель Докери, Эдди Марсон және Колин Фаррелл сынды актерлер бар. Боб Салау, алдау, қастандық, айла шарғылар күтеді. «Джентльмені» қылмыстық драмасы осы аптадан бастап біздің прокатта. Кинобизнес бағдарламасы отандық кинематография саласының өкілдерімен кино туралы сұхбат құруды жалғастырады. Студиямыздың бүгінгі қонағы Ерлан Нұрмұхамбетов болды. Отандық режиссердің жаңғақтал фильмі 2015 жылы 20 рет өткен Пусан халықаралық кинофестивалінің бас жүлдесіне ие болды. Ал ағымдағы жылдың 18 қаңтарында Ерланның жапониялық режиссер Риса Такебамен бірлесіп түсірген «Канакрады, дороги времени» атты жаңа фильмі Жапонияда прокатқа шықты. Картинада басты рөлдерді жапониялық актер Мирай Марияма мен азиялық Оскардың үздік әйел рөлі номинациясына үміткер қазақстандық актриса Самал Бислямова сомдаған. Ерлан, сізді 18 қаңтар күні «Канакрады, дороги времени» картинасының Жапонияда прокатқа шығуымен құттықтаймыз. Қазақстандық картинаның жапондық прокатқа шығуы бұл отандық кино үшін айтулы оқиға. Не болды? Өлмейді, бомбасы қызып кетті ғой деймін. Ауылары алыс па? Азақ қалды. Мына жылқың ауыртып тұр ғой деймін сен.
Вспомним немного, поговорим о истории создания фильма «Конокрады». Фильмнің шығу тарихы туралы әңгімелессек, 2017 жылы фильмнің дайын синопсисімен жоба үшін инвесторлар іздеу басталды. Жапондық тараппен ынтымақтастық орнатуға қалай қол жеткізілді? Вот немножко, если окунуться в историю, как срослось сотрудничество с японской стороной? Я работаю в Казахском национальном университете искусств, и наш ректор по мере возможности старается отправлять. Мен Қазақ ұлттық өнер академиясында қызмет етемін, ал біздің ректорымыз мүмкіндігінше біздің кино факультетінің шәкірттерін үлкен фестивальдерге жіберіп тұрады. Осындай сапарлардың бірінде біз режиссер және продюсер Риса Такебамен таныстық. Оған мен айтып берген оқиға өте қатты ұнады. Менімен бірге халықаралық продюсер Юлия Ким де болды. Біз үшеуміз сценарийдегі оқиғаны талқылап шықтық. Ол қызығушылық танытып, бізбен кейінірек хабарласатынын айтты. Кейіннен біз жапондық тараптың продюсермен сөйлесу үшін онымен видео байланысқа шықтық. Про такую историю, и она заинтересовалась и сказала, что позже свяжется. Со мной она связалась и попросила по видеосвязи. Танысып, менің араларында ағылшын тілін жетік меңгерген шәкірттермен бірге болашақ фильмнің сценарий туралы әңгімелестік. Оның ішінде маған Әмір Аменов көп көмек көрсетті. Ал екінші тараптың продюсері режиссер Такеши Китаномен жұмыс істеген өте танымал продюсер болып шықты. Помог Амир Аменов, студент, который онлайн переводил мою идею. А с той стороны продюсером оказался очень известный продюсер. В свое время он все первые фильмы продюсировал Такеши Китано. Ол менен картинаның дайын сценарий бар ма деп сұрады. Мен сценарий әзірленіп жатыр деп жауап бердім. Егер бір айдың ішінде сценарий драфтын жазып шықсаңдар, Токиодан инвестор іздеуді жалғастыра берулеріңізге болады, және бұдан бірдеңе шығып қалу мүмкін деді. Біз әрине фильм сценарийін жазуға кірістік. Мен қазіргі түлектерім, сол кездегі студенттеріме өз алғысымды білдіргім келеді. Я постараюсь здесь продолжить поиски в Токио, и, возможно, что-то может получиться. Ну, естественно, мы после этого сели и начали к написанию. Первоочередно я бы очень хотел поблагодарить своих студентов. На то время студентов сейчас многие закончили уже. Сіздің өзіңіз бастапқыда Жүргенов академиясының сценарий шеберлігі факультетін бітірген едіңіз. Қазірде сол сценарий шеберлігін оқытасыз ба? Нет, я режиссуру. Жоқ, режиссураны оқытамын. Сонымен сценарийдің бірінші драфтын аударып жібердік. Осылайша біздің серіктестігіміз басталды. И после этого началось сотрудничество. В 2018 году, значит, сотрудничество началась разработка картины. Серіктестік 2018 жылы басталды. Кан фестивалінің алтын пальма ботағының егері Самал Ислямова сіздің фильміңізде басты рөлдердің бірін ойнайды. Оны жобаға қосуға қалай қол жеткіздіңіз? Білуімізше ол сол кезде әлі Айка фильмді түсіп жатқан. Әлде ол жоба аяқталып, сізге жұмыс істеуге келді ме? Сниматься в «Конокрадах», или она все-таки закончила один проект и потом начала работать с вами? Когда я связался с ней, она как раз съемки уже закончились, и у них шел... Мен онымен байланысқа шыққан кезде түсірілімдер аяқталып, Айка фильмінің монтажы басталып кеткен еді. Мен оған рөлді ұсынып, дайындалып жатқанымызда, ол кезде түпкілікті сенімім жоқ болса да, түсірілімдер басталар болса, оның қатысуын қалайтынымды айттым. Ол келісімін берді. Ал бір айдан соң фильм Кан кинофестиваліне түсіп, тағы бір айдан соң басты сыйлыққа ие болды. Их фильм попал в Канны, а еще через месяц она получила там главный приз. Яғни Самал өзінің Кан фестиваліндегі сыйлығына дейін сіздің фильміңізде ойнауға келісім берген болып тұр ғой. И так как она мне дала слово, что она... Ол фильмге қатысамын деп біздің жоба басталып, қазақ фильммен де, жапондық тараппен де бекітілген сәтте сөз берді. Бірлескен жобаларда барлығы да оңай емес. Менің шәкірттерімде сценарийдің тыңдауынан бастап, сценарийдің бекітілген сәтіне, режиссерлік көзқарастың пысықталуына дейін көп нәрсенің өзгеріске ұшырайтынын өз көздерімен көрді. Бұл өте оңай болмады. Режиссерского видения это было очень непросто. Сценарийдің 10-нан астам драфты болғаны рас па? Да, у нас потом... Бізге тіпті жапондық тараптың сценаристері де келді. Бізде ол жаққа ұшып барып, мәтін бойынша бірлесіп, жұмыс істеп көруге тырыстық. Дегенмен, қалай бар, солай шықты. Ну, это уже, да, можно до бесконечности. Самалмен жұмыс істеу, бізде онымен сұхбаттасу мүмкіндігі болған еді. Ғажап адам, онымен жұмыс істеу қаншалықты жағымды болды. Человек, насколько приятно с ней работать было? Работать с ней мне было
Очень легко, потому что и ей... Онымен маған, оған менімен жұмыс істеу өте жеңіл болды. Өйткені менің түсірілімдерімнің жүйесі Сергей Дворцевойдікі сияқты емес. Онда бәрі басқаша, және өз көзқарасы да бар. Вы чуть-чуть быстрее. Сіз басқаша айтқанда сәл жылдамдырақ түсіресіз ғой. Вообще, история фильма «Конокрады», если брать коротко о сюжете, история о том, что семья... Жалпы фильмдегі оқиға асыраушысынан айырылып қалған жанұяның айналасында өрбиді. Оны барымташы ұрылар тобы өлтіріп кетеді. Сценарий бойынша оларға жапондық актер Мирай Марияма ойнайтын жұмбақ бейтаныс кісі келеді. Ол кадрда қазақ тілінде сөйлейтін Қайрат есімді жігітті ойнады. Жапондық актер фильмге қайдан тап болды? Кадрда қазақ тілінде қаншалықты жеңіл сөйлеп кетті? Попал в фильм японский актер, и насколько легко было ему заговорить на казахском в кадре? После того, как мы встретились, мы специально полетели в Токио, а он... Біз бұл үшін арнайы Токиоға ұшып бардық. Ол болса Киото театрында қызмет етеді екен. Біз сонда барып онымен кездестік. Ол танымал заманауи биші және кәсіби түрде мықты дайындығы бар актер болып шықты. Современные танцы. И он оказался очень профессионально подготовленным актером. Он за эти 2 месяца выучил весь текст на казахском. Ол 2 айдың ішінде қазақ тіліндегі барлық мәтінді жаттап алып, қазақ репетиторын жалдап, екпіннің қалай түскенін сұрап, сынамаларын жіберіп отырды. Ударение какое-то серьезно подготовился. Потом он специально... Содан соң ол арнайы ипподромға барып, атпен шауып, оның барлығын видеоға түсіріп, оларды біздің каскадерлерге көрсетуімізді және атқа қазақша дұрыс отырған, отырмағанын айтуымыз туралы өтініш білдірді. Яғни осы детальдардың бәрін ол ыждахаттылықпен сұрап біліп отырды. Дайындыққа кәсіби түрде мән берді. Ал кейіннен алаңда көрген кезімде ол тамаша актер болып шықты. Потом, как оказалось, и актер прекрасный, ну, как бы мы же первый раз с ним, и на площадке он был великолепен просто. Теперь немножко поговорим о самой Лизе Такебе, ваш сорежиссер. Енді сіздің жапондық тараптан бірлескен режиссеріңіз болған Лиза Такеба туралы біраз әңгімелессек. Алаңда қалай тіл табыстыңыздар? Шығармашылықта барлығын сөзсіз түсіну деген бар екені белгілі ғой. Бұл жерде сол сиқыр орын алды ма? Японский, а Лизе не обязательно было знать казахский. Насколько быстро придумали вот систему распознавания друг друга сигналов и того, что вы хотите добиться? Ну, вы знаете, она ее стиль и вообще ее фильмы, если вы посмотрите, тоже может. Егер көріп шықсаңыздар, оның фильмдері, оның стилі, оның қолтаңбасы мүлде бөлек. Жапон фильмдерінде қантөгістің, үрейдің белгілі бір күйзелістің көп болатынын білесіздер ғой. Оған қоса ол фантастика жанрын ұнатады. Теледидар адам деген фильмі барау деймін. Дәл атауы қазір есімде жоқ екен. Ондағы оқиға мынадай. Әлде бір күні таңертең бір қызда басының орнына теледидар орнатылған жігіт пайда болады. Осындай алаңғасар жапондық туынды. Біздің қабылдауымыз үшін бұл күрделі болуы мүмкін, ал олардың мұндай нәрселерге деген көзқарасы мүлде басқаша. Мен біздің стильдеріміздің әртүрлі орбиталарда екенін айттым, және тіл табысып кете алар ма екенбіз деп көп уайымдадым. Ол өзін мүлде басқаша стилистикада, кинематографияның басқа пайымында байқап көргісі келетінін айтты. Өзі үшін мүлде басқа жобаның қалай туындайтынын көруге қуанышты болды. Оған қоса ол саяхатшы, дүние жүзін көп шарлаған, сондықтан оның қуаты да көпке жететін. Сонымен біз білекті сыбанып жұмысты бастап кеттік. Көзқарастарымыздың әртүрлі екені түсінікті ғой. Ол бұл жерде болғанда қазақ фильмдерін көріп, өзімен бірге біздің фильмдеріміздің біразын ала кетті. Барлығын көріп шығып, қазақ киносының стилистикасында түртіп алды. Біздің елде адамдардың қалай өмір сүретінін көріп қайтты. Яғни мұндай кәсіби тұлғалар барлығына да жете мән береді. Она ездила, смотрела, как живут. То есть они очень досконально подходят к проекту. Ерлан, сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Конокрады, Дороги времени картинасы қазақстандық прокатқа тезірек шығуына тілектеспіз, және барлығына осы фильмді көріп шығуға кеңес береміз. Сіздермен болған киноиндустрия саласындағы өзекті жаңалықтардың жаршысы кино-бизнес бағдарламасы. Ендігі эфирде біз Шапшаң кірпі туралы видеоин сериясының Sony в кино атауымен экранизацияланған фильм туралы әңгімелейміз. Айта кетейік, әйгілі актер Джим Керри аталған лентада негізгі антагонист болып ойнаған. Бүгінге осы студияда кездескенше.